Арыс маңындағы полигонда соңғы аптаның өзінде 3000-нан астам оқ дәрінің көзі жойылды. Саперлер 1200 шаршы шақырым аумақта тыңғылықты тексеріп шыққан. Бүгін қалаға қорғаныс министрі арнайы барып, осы жұмыстардың барысын бақылады. Нұрлан Ермекбаев шаһарда жарылғыш заттардың бөлшектерінен толық тазарту жұмыстарымен танысты. Қазір Арыстан 60 шақырым жерде арнайы орын әзірленіп, сол жерге оқ дәрілер жеткізіліп жатыр. Кейін олар толық жойылады. Бұған қоса төтенше жағдайдан зардап шеккен әскери қалашық қалпына келтірілуде. Министр жұмыстардың жүйелі және қауіпсіз жүргізілуіне қатысты бірқатар нақты тапсырма берді.